Қыс мезгілі Алтайға дейін созылатын солтүстік Қазақстан облысында жылыту маусымына дайындық қазірден ақ басталып кетті. Петропавлда 1106 көп пәтерлі үй бар. 2020-2021 жылы Петропавл қалалық тұрғын үй инспекциясы мен Айкөмек орталығына 167 үйдегі температура төмен, пәтер суық деген хабар келіп түскен. Тексеріс кезінде бұның үш бірдей себебі анықталған. Біріншісі, бұл құбырлардың алдын ала жуып шайылмағандығы, жылыту жүйесінде техникалық ақаулардың болуы және жылу желілеріне зақым келген. Бірінші шілдеден бастап 500-ге тарта пәтер иелері кооперативтеріне күзгі қысқы кезеңге алдын ала дайындалу туралы хабарлама таратылған. Қазіргі уақытта 165 үй алдағы жылыту маусымына дайын деген құжаттарға ие. Жылыту маусымы әр жылы әртүрлі. Петропавл қаласы әкімінің қаулысымен ауа райының жағдайына байланысты қазан айында белгілі болады. Петропавл жылу станциясы жауапкершілігі шектеулі орталығымен бірге осы үйлердің тізімін алып, бір жыл, екі жыл өтпеген үйлер де бар. Солармен жұмыс жасап жатырмыз, жұмыс жүргізіп жатырмыз. Әрқайсысының үйге барып, төрағаларымен, үйдің үлкендерімен жұмыс жүргізіп жатырмыз.